Барлығыңызға сәлем. Бүгін сіздермен хит боп жатқан испанский чизкейк жасайтын боламыз. Дайындалу өте оңай, дәмі керемет жұмсақ болып шығады. Менмен бірге болыңыздар. Сүзбелі ірімшігіміз бен қантымызды миксердің баяу жылдамдығында араластыратын боламыз. Кішкене 1 минут 2 минут араластырамыз. Жұмыртқамызды салып, тағы да біркелкі болған араластырып аламыз. Кішкене цедра лимонды күштен өткізіп саламыз. Одан соң ұнымызды саламыз. Оның үстіне кілегейімізді құйып, бірыңғай болғанша жақсылап араластырып алатын боламыз. Оған дейін пешімізді 250 градуста қосып қоямыз. Біздің чизкейк 1 сағат пісетін болады 250 градуста. Мен тестамызды формаға салдым. Форманың диаметрі 22. Қасықпен тегістеп, ішіндегі ауасын шығарып үшін осылай кішкене қағып шықтым. Пешімізге салдым. Біздің чизкейкіміз дайын болды. Бір сағатта осылай жұмсақ, әрі биік боп көтеріледі. Салқындаған соң ол кішкене түсетін болады. Қалауларыңызша сенбесеңіздер болады. Мен кондитерский глазурмен майды микроволновкада 3 этапта бір-біріне араласқанша араластырып тұрдым. Байқаңыздар, күйіп кетпесін. Қалаларыңызша әсемдесеңіздер болады. Және мен гранаттармен әсемдейтін боламын. Шоколадный массамызды қасықпен осылай салдым. Осылай тегістеп шығатын боламын. Гранатымызды қоямын. Дәмі өте керемет, жұмсақ. Іші сондай сулы, әдемі болып шығады. Менмен болғандарыңызға рахмет. Сіздерге рецепт ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.